Сәлем достар, сіздермен бірге Азай Геймер каналы. Біз бүгін достар сіздермен ақша табудың ең оңай жолын көрсететін боламыз. Бұл сайт Drift деген сайт, Drift біз деген сайт. Бұл сайтта машина сатып алып, солар қанша сағатта қанша ақша табатынын көресіздер. Мысалы, менде қазір көрсетейін, таксопаркымда менің 3 машина бар. Шкода Октавия, Хондайдан 2 бар. Мынадан 2, мынадан біреу бар. Мынадан 99 рубльға сатып алғам. Осыдан шығарып, осыдан қайттан салып сатып алғам достар. Мына жақта көп машина бар, міне қараңыздар. Ең соңында 19 рубль табады, міне. Сағатына 19 рубль табады достар. Бұл деген керемет емес пе? Мынау бар 11 рубль табады, 5 рубль табады. Бұда машина сатып аласыздар, болды. Таксопаркта тұрады. Сіздер бұл сайттан шығып кетсеңіздер де бұл тауып тұрады. Собрат прибыл дейсіз, минимальный 1 рубль болса, нерде 0-ден, анау ең басындағы 0-ден 1 рубль болса, соның 1 рубльді аласыздар достар. Ал менде қазір 7 рубль, осыны қазір сіздерге вывод жасап көрсететін болам. Мен бұл сайтқа тіркелу үшін төменде описаниеда ссылка қалдырып кететін болам. Сол ссылкамен тіркелесіздер. Сол ссылкамен мен атымнан тіркелген үшін сіздерге 5 рубль береді достар. 5 рубль береді. Сол 5 рубль, тағы 5 рубль жинап, басында кіргенде сіздерге мынандай, мен ссылкамен кірсеңіздер, мынандай Hyundai Solaris деген машина береді мені. Бірінші машинам береді. Одан кейін жинап алып, тағы да сондай или одан да қымбат машиналар сатып алуға болады. Ал енді мен өткенде 28 рубль вывод жасаған едім, соны пайерге жасағам, көрсетейін сіздерге. Міне, пайер. Міне комментарийында Drift біз деп тұр. Азамат, міне менің нем логиным, міне Drift біз деген сайттан 28 рубль келді. Ол 28 рубльді мен Кивиға аудардым. Міне 28 рубль. Drift біз деген сайт, міне. Drift біз, көріңіздер ғой. Қазір сіздерге тағы вывод жасап көрсететін болам. Міне қараңыздар. Выплат деген үстін басасыздар, 7 рубльдің үстін басасыздар. Кіреді өз. Ал міне Кивиға шығару үшін минимальный сумма 50 рубль болу керек. Яндекске де Адвокеш мыналарға 15 рубль, визаға шығаруға болады. Оған бірақ 1000 рубль болу керек. Билайндарға инициация болсаңыз болады, Теле2-ға. Сондай сияқты. Мен бірақ пайерге шығаратын болам. 1 рубль минимальный. Нормально. Заказать выплат дегенді басасыздар. И платежный система new. Мен қазір шығамызда пайердің несін аламыз қазір. Пайерге кіреміз қазір. Менде қазір міне 0 рубль нерді көріп тұрсыздар, 0. 0. Енді мынаны басамыз, счетты алып алайық. Енді шығамызда нерге ставить етеміз. Міне. Сумма, міне 7 рубль дейміз. 7 дейміз. 6.93 түседі. Қазір мен бірінші нақты көріп қайтайын, қанша рубль екен. 7.49-ды басамыз қазір. Сөйтсеңізде 7 рубль түседі. Бұда комиссия бар бірақ достар. Азғантай ғана. 1 рубльға да жетпейді достар. Оған ешқандай уайымдамаңыздар. 7.49. 7.41 түседі, көріңіздер. 8 копейка ұстайды үшін достар. Міне басамыз, ал заказ выплат дейміз да. Нерге өздеріңіздің кодтарыңыз достар. Басында осындай код, пароль қойасыздар. Пин код. Міне автоматический режиме. Бұл сразу түседі, 5 минуттан кейін түседі. Міне қараңыздар кәз. Бір обновить етеміз. Міне 7.43 кәз историяны көреміз. Міне 7.41 түсті достар. Міне қазір ғана міне 12.22. Drift бізді сайттан 7.41 рубль түсті. Достар, менің описаниеда тұрған ссылкамен тіркеліңіздер, мен 0 рубль менде. Описаниеда тұрған ссылкамен тіркеліңіздер, сіздерге бір машина береді. Ал сілтемесін описаниеда қалдырып кететін болам. Ұнаса лайк басып, мен каналыма тіркеліп өтіңіздер. Сау болыңыздар.